Саламатсыздар ма, 4-ші сынып оқушылары. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілеймін. Жаратылыстану сабағымыздың 17-ші сабағын бастаймыз. Бөлімі. Заттар және олардың қасиеттері. Табиғат ресурстары. Сабақтың тақырыбы. Пайдалы қазбалардың маңызы. Осы сабақта қол жеткізетін оқу мақсаттары. Түрлі материалдардың электроөткізгіштігін зерттеу. Алынған нәтижені оқушы таңдаған формада ұсыну. Бағалау критерийі. Пайдалы қазбалар қоры деген не екенін түсінесің. Табиғат ресурстарының қоры қандай болатынын білесің. Осы сабақта қолданылатын тірек сөздер. Қор, сарқылатын, сарқылмайтын. Барел. Түсіну. Пайдалы қазбалар мынадай бірліктермен өлшенеді. Қатты пайдалы қазбалар тоннамен, бағалы пайдалы қазбалар килограммен, сұйық пайдалы қазбалар баррелмен, газ және құрылыс материалдары текше метр, метр кубпен өлшенеді екен. Пайдалы қазбалар қоры дегеніміз не? Пайдалы қазбалар қоры дегеніміз жер қыртысындағы кеннің жалпы мөлшері. Кестеге назар аударайық. Пайдалы қазба – көмір, темір, мұнай, алтын. Қоры – көмір қоры 33600 миллиард тонна. Бір жылда 118 миллион тонна өндіріледі екен. Темір – қоры 16 миллиард тоннадан астам. Бір жылда 42 миллион тонна өндіріледі екен. Мұнай қоры 3002 миллион баррель. Бір жылда 1501 мың баррель өндіріледі екен. Алтын қоры 2430 тонна. Бір жылда 85 тонна өндіріледі екен. Бұл пайдалы қазбалардың барлығы сарқылатын ресурстарға жатады. Тыңдалым. Пайдалы қазбалар қоры дегеніміз жер қыртысындағы кеннің жалпы мөлшері. Жер қыртысындағы пайдалы қазбалар қорының мөлшері олардың түзілу мерзіміне, құрамына байланысты әртүрлі болады. Пайдалы қазбалар қорының барлығын бірдей өндіру мүмкін емес. Кейбір кен орындары адам қолы жете алмайтын тереңдікте орналасады. Табиғат ресурстары екіге бөлінеді: сарқылатын және сарқылмайтын. Сарқылатын, бірақ қалпына келетін ресурстарға жануарлар, өсімдіктер, топырақ құнарлығы жатады. Сарқылатын және қалпына келмейтін пайдалы қазбалар. Сарқылмайтын ресурстарға күн радиациясы, жел энергиясы, толқындар, су, ауа жатады екен. Ал пайдалы қазбалар сарқылатын ресурсқа жатады. Пайдалы қазбаны тұтыну мөлшері жыл сайын ұлғайып келе жатыр. Бұл ресурстардың сарқылуына әкелуі мүмкін. Себебі пайдалы қазбалар өте баяу түзіледі. Мысалы, көмір мен мұнай пайда болу үшін 300-350 миллион жылдай уақыт керек. Сондықтан ғалымдар пайдалы қазба қорын үнемдеу жолдарын қарастыруда. Дәптермен жұмыс. Сарқылатын және сарқылмайтын ресурстарды жазамыз. Дескриптор. Кестедегі сарқылатын және сарқылмайтын ресурстарды ажырата алады. Өзі мысал келтіріп, кестені толықтыра алады. Балалар, кестені толықтырып, мұғалімімізге жібереміз. Осы сабақтағы кері байланыстарыңызды SMS әдісі арқылы жеткізіңіздер. Көк түсті таңдасаңыздар, өте жақсы түсіндім, мен үшін қызықты болды деп жазыңыздар.
Сары түсті таңдасаңыздар, мен сабақты жақсы түсіндім, деп жазыңыздар. Қызыл түсті таңдасаңыздар, тақырып бойынша әлі де ізденуім керек, деп жазыңыздар. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.